Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен Төлеби ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы жөнінде мәжіліс өтті. Онда ауыл шаруашылығы, инвестиция тарту, құрылыс инфрақұрылым, жұмыспен қамту бағыттары мен балалар қауіпсіздігі талқыланды. Ауданды дамыту бойынша сыни ескертпелер айтылды. Өңір басшысымен қатар жиынға аудан әкімі мен жауапты басқарма басшылары қатысты. Біздің басты мақсатымыз Төлеби ауданының экономикалық даму әлеуетін толық пайдалана отырып, аудан тұрғындары үшін барлық жағдайды жасау. Осылай деген облыс әкімі Дархан Сатыбалды басшыларға бірқатар міндеттер жүктеді. Ауданның әлеуметтік экономикалық потенциалы жоғары, сондықтан осы бағытта шараларды жандандыру қажет. 9 айдың қорытындысы бойынша біраз кемшіліктер бар, біраз бір индикаторлар орындалмай отыр, бағана көрсеткенде. Оның сондай тарту керек. Вот, сол үшін сіздердің жұмыссыздықты жою кезінде сосын жоспар қойған кезде упорды неге бересіз? Жекеменшіктерге тек. Жекеменшік есебінен біз жаңа жұмыс орындарын ашу керекпіз. Мәжілісте аудан әкімі Төлеген Телғараевтың есебі тыңдалды. Жиындағы тапсырмалар хаттамаға енгізіліп, индикаторларды орындау бойынша жауапты басшыларға уақыт берілді. Төлеби ауданының өндірісін және ауыл шаруашылығын дамыған аймаққа айналдыру жұмыстары жалғасын табады. 10 айдың жоспары бойынша кірістер бөлігі 2.5, 2.5 миллиард теңге жоспары болатын болса, нақты түскенін 3.1 миллиард теңге. Шығыс бөлігіндегі жоспар 11.195 миллиард теңге болатын болса, нақты 11 миллиард 108 миллиард теңге игерілді, 99.2%, 87 миллиард теңге субъектив себептермен игерілді. Ауданға сапары барысында өңір басшысы аудан тұрғындарымен жүздесті. Қабылдауға келген азаматтар тұрғын үй, дизель отыны мен минералды тыңайтқыштар бағасын тұрақтандыру бойынша өтініштерін жеткізді. Сонымен қатар еркін кездесуде мектеп оқушыларына арналған жазғы лагерлер құрылысына ықпал етуді өтінді. Ленгір қаласының тұрғыны Сауран және Астана көшелерінің қиылысындағы жол астындағы су құбырын ауыстыру жайында қозғады. Айта кетейік, дәл осындай ашық форматтағы өңір басшысының жеке қабылдауы барлық аудан қалада жалғасын табады. Гүлсара Тұрарбек, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.